Өзгеде жаңалықтар. Қазақстан құрамасының қоржыны тағы бір медальмен толықты. Бұл жолы Игорь Сон ауыр атлетикадан Токио Олимпиадасының қола жүлдегері атанып, үздіктердің қатарынан көрінді. Одан бөлек Михаил Кукушкин теннистен келесі кезеңге өтсе, алматылық Милат Кареми спорттық гимнастикадан үш жаттығу бойынша финалға шықты. Әріптесім өрбітеді. Бүгін Олимпиада ойындары еліміз үшін жағымды жаңалықпен басталды. Зілтемірші Игорь Сон 61 келіге дейінгі салмақта сынға түсіп, жылқа көтеруде 131 келіні бағындырса, серпеде 163 килограммды еңсерді. Нәтижесінде қос сайыс бойынша 294 келіні көтеріп, Қытай мен Индонезия спортшыларынан кейінгі 3-ші орынға жайғасты. Бәрінен бұрын Қазақстанға рахмет. Маған жанкүйер болғандарыңыз үшін және сіздердің сенімдеріңізді ақтағаным үшін қуанышымда шек жоқ. Одан бөлек қазақстандық теннисші Михаил Кукушкин де Олимпиада ойындарын жеңіспен бастады. Ол алғашқы айналымда аргентиналық Федерико Кориямен кездесіп, қос сетте 7-6, 7-5 есебімен жеңіске жетті. Келесі кездесу бүгінгіден де қиын болады. Өйткені қарсыласым әлде қайда қарымды. Бірақ еш нәрсеге қарамастан тек жеңіске жетуге тырысам. Жарысты одан әрі жалғастыру үшін қолдан келгеннің бәрін істейм. Қала тұрғындары да осы сәтті пайдалана отырып, ел мерейін асқақтатып жүрген спортшыларымызға сәттілік тіледі. Қазақстанның құрамасында екі қола жүлде алды. Соларға сәттілік. Ары қарай да алтын жүлде, күміс жүлде қанжығамызға тола берсін. Жерлестерімізге сәттілік, жеңіс қана тілейміз. Туымыз биіктерден көріне берсін. Алтын медальдар қоржынымызға салына берсін. Бүгінгінің нәтижесі бойынша үстел теннисінен Кирилл Герасименко екінші айналымға өтсе, боксшымыз Закир Сафиуллин алғашқы жекпе-жегінде қарсыласынан басым түсті. Еске сала кетейік, еліміздің қоржынына алғашқы жүлдені Елдос Сметов салды. Спортшы айтулы жеңісінен кейін бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен байланысқа шығып, жанкүйерлерден жарыс жолына енді шығатын дзюдошыларға қолдау көрсетулерін сұрады. Бақ шаба ма, бап шаба ма дейді ғой. Бұл олимпиада ойындарында кімнің бағы жанып тұр, сол адам қайткен күнде де жеңіске жетеді. Бірақ менде әттеген ай деген нәрсе жоқ. Өйткені ақтайқасқа жолдама үшін мен барымды салдым. Айта кете, Қазақстан ұлттық құрамасы екі қола медальдан соң турнир кестесінде 28-ші орында келе жатыр. Алғашқы үштікті Қытай, Жапония, ақш бастап тұр. Мерей Қанапиянов, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.